Бұл 201 адам болашақ бағдарламасы бойынша шетелге оқуға аттанады. Бұл туралы шетелде кадрлар даярлау жөніндегі республикалық комиссияның отырысында белгілі болды. Арнайы комиссия стипендия иегерлерін анықтап та үлгерді. Отырыста сондай-ақ халықаралық стипендияны тағайындауға және одан айыруға қатысты келіп түскен өзге де мәселелер қаралды. Шетелдік тағылымдамаға жіберілетін қызметкерлердің санатын анықтау жөніндегі функция бекітілді.